Планеталық жүйенің өмірі мен өлімі. Планетаны қалай жасайсыз? Біріншіден, сізге жұлдыз қажет. Жұлдыз газды шарға құлаған суық бұлтта түзіледі. Оны құймақ тәрізді диск қоршап тұрады. Ол дисктен газ бен тозаңды жұтқанда, сәби жұлдыз жарқылдап, полюстерінен ағыстар шапшытады. Балан планеталар бір-біріне жабысқан кішкене тозаң бөлшектерінен өседі. Олар басқа ұсақ денелермен соқтығысып, біртіндеп үлкейе бастайды. Планеталардың балалық шағы сансыз соққылаулармен өтеді. Жасөспірім планеталар бір орында тұра алмайды. Олар бір-бірін айналып, өзара әсерлеседі де, басқа планеталарға, жұлдызға немесе жүйенің сыртына қарай кішірек нысандарды лақтырады. Планеталардың орта жасы бүгінгі күн жүйемізге ұқсас. Планеталар орбиталары енді өзгермейді. Біздің күн жүйесі 4,6 миллиард жаста. Біздің күн сияқты жұлдыздар қартайғанда қызыл алыпқа айналады. Қызыл алыптың ядросы сығылумен қатар өте қатты қызып, жұлдызды қампайтатыны сонша, ол таяу планеталарды жұтып қоюы мүмкін. Қыры кәрі қызыл алып, ядросындағы отынды түгел жағып, сыртқы газ қабақтарын үрлеп тастайды да, тығыз ақ жерге жайылып қалады. Біздің күн шамамен 8 миллиард жылдан соң осылай өледі. Тек ең ауыр жұлдыздар ғана жойқын жарылысқа ұшырап, олардың өлімі жаңа жұлдыздарды туғызады. Жойылу жаңа әлемдердің түзілуіне әкеледі. Цикл басынан басталады. Жұлдыздар мен планеталардың өмірі жайлы толығырақ мына сайтта.